Мобильді аударымдарды бақылау 1 қаңтар 2026-тан бастап өлшем шарты кішкене өзгеріске ұшырады. Атап айтқанда, мобильді аударымдарды бақылаудың өлшем шарты 3 ай қатарынан, ай сайын, әр айдың ішінде 100 немесе одан да көп тұлғадан жалпы сомасы 12 еселенген ең төменгі жалақы, яғни 1,20 миллион теңгеден асатын төлем қабылданса, бұл кәсіпкерлік нышаны бар деп бағаланып, коммуналдық бақылау жүргізілетін болады. Бұл деңгейде біз екінші деңгейлі банкпен келісім бар, яғни осы өлшем шарттан асқан жеке тұлғалар туралы мәліметті салық органдарына жолдайды. Тиісінше салық органдары келген мәліметтерге байланысты коммуналдық бақылау жүргізіп, егер ауытқушылық анықталса, салық төлеушілерге коммуналдық бақылау қорытындысы бойынша хабарлама жөнелтілетін болады. 3 ай ішінде 100 түрлі адамнан түсу керек. Бұл жерде 3 айдың ішінде, әр айдың ішінде. Әр айда. 3 айдың қорытындысы бойынша емес, әр айдың ішінде 100 немесе одан да көп тұлғадан. Қаңтар айында 100 немесе одан да көп тұлғадан, ақпан айында, наурыз айында деген сияқты осылай. Және сол аударған төлемдердің жалпы сомасы 1,20 миллион асу керек. Яғни 1,20 миллион аспайтын болса, ол туралы мәлімет бізге екінші деңгейлі банк бермейді. Тек асқан кісілер туралы мәлімет берілетін болады. Енді көрерменнің көңілінде бір күпті сұрақ болуы мүмкін. Ой, біз ата-анамыз балаларымызға ақша жібереміз дейтін, күнделік мектепке тағда бір қажеттілігіне күнделік ақша салады. Бірақ ол 100 түрлі адам емес деп өзіңіз жаңа кадр сыртында айттыңыз. Бұлар әсер етпейді ме? Ертең баламызға салық салынбай ма деген ата-аналар алаңдаушылығы болуы мүмкін. Өте орынды. Бір баланың 100 ата-анасы болуы мүмкін емес. Оның 2 ата-анасы бар. Яғни ол 2 жеке тұлға. 100 жеке тұлға емес. Бұл жерде біз мобильді аударымдардың жаңа қанша келгеніне көңіл аудармаймыз. Қанша мобильді аударым түскені. Бұл жерде адам санына аса назар аударылады. Яғни 2 адамнан жаңағы 400 рет аударым келсе де, ол 2 адам ғана болып есептеледі. Бұл жерде 100 түрлі адам келу керек. Мен, сен, ол және тағы басқалар деген секілді. Енді салықтан жалтарып кетуді қазір көп ойлайды. Жаңа кадр сыртында да өзіңізге айтып өттім, түсіндіріп. Енді бұл жерде осы бір тексерісті пайдаланып, тағы да бір көлеңкелі бизнестің сан артып кетпей ме, қалай ойлайсыз? Тиісінше осы мобильді аударымдарды бақылау арқылы біз көлеңкелі бизнесті төмендетеміз. Себебі кәсіпкерлер өзінің шығындарын көбейтіп көрсету мақсатында енді ашығын айту керек, өзінің салығын төмендетіп көрсетіп, тиісті салығын төлемеу мақсатында, өзінің кірісін көрсетпеу мақсатында осы мобильді аударымдарды тиімді пайдаланады. Кәсіпкерлік кодексінің талабына сәйкес, кәсіпкер өзінің бизнесін жүргізген кезде оның төлемін тек қана бизнес есеп шотына аудару керек. Ал бұл кісілер жеке шотына аударып отыр. Яғни ол жеке шоттағы ақша қаражаттары салық салуға жатпайды, өйткені ол өзінің жеке шаруашылығына арналған, яғни жеке қажеттілігіне арналған. Сіз айтқандай ата-анасына, туған туыстарына, бауырларына ақша аударуға арналған. Кәсіпкерлер осыны тиімді пайдаланып отыр, сондықтан да сол бір кәсіпкерлікті көлеңкеге шығару мақсатында осы мобильді аударымдарды бақылау жүзеге асырылуда.